Елдегі төтенше жағдайға байланысты өңірдегі мәдени іс-шараларды өткізу форматы өзгертілді. Келе жатқан мамыр мерекелерінде шерулер болмайды. Алайда мерейлі даталар қарсаңында жеңімпаздар кітабының тұсаукесерімен түрлі онлайн шаралар өтеді. Биыл Ертіс променад сахнасындағы кештерде кімдер өнер көрсетеді? Абай әндерінің фестивалі бола ма? Бұл сұрақтарға облыстық мәдениет тілдерді дамыту және архив ісі басқармасының басшысы онлайн брифингте жауап берді. Коронавирусқа байланысты облыстың мәдени мекемелерінің барлығы қашықтықтан жұмыс жасап жатыр. Сәйкесінше жоспарланған іс-шаралар тұрғындарға әлеуметтік желілер арқылы онлайн режимде ұсынылады. Мәселен, кітап оқығыңыз келсе, кітапханалардың онлайн жобаларын пайдаланасыз. Ал спектакльдер YouTube каналында қол жетімді. Тұрғындар шығармашылық ұжымдардың концерттері мен спектакльдерді де тамашай алады. Ол үшін мәдениет мекемелерінде 3 YouTube канал жұмыс жасайды. Бұл облыстық Иса Байзақов атындағы филармония мен біздің 2 театрдың YouTube каналдары. Мысалы, Жүсіпбек Аймауытов атындағы облыстық қазақ музыка драма театрының YouTube каналынан бүгін күннің өзінде күтпеген кездесу атты спектакльді және Чехов атындағы орыс драма театрының YouTube каналынан Дверь в смежную комнату атты спектакльді тамашалауға болады. Екі театрда ұлы жеңістің 75 жылдығына арналған премьера жоспарланған. Енді ол қойылымдар карантин аяқталып, жөндеу жұмыстары жасалғаннан кейін ғана көрерменге жол тартады. Биыл жұмыспен қамтудың жол картасы 2020 бағдарламасы аясында өңірде 7 ірі мәдени ошаққа жөндеу жүргізілмек. Олардың қатарында көркем сурет музейі, шаңырақ орталығы, облыстық кітапхананың балалар бөлімшесі, Естай атындағы мәдениет сарайы, Екібастұздағы өнер орталығы және 2 облыстық театр бар. Қазақ театрында 402 миллион теңге қаражат бөлініп отыр. Бұл жөндеу жұмыстарының ішіне төбенің, ең басты төбенің жөндеу жұмыстары жүргізіледі. Сіздер білесіздер, ол жерде өте жаңа су ағатын төбесі болған кровля, соны жөндейтінбіз. Сосын сыртқы келбетті, фасад, соны жөндейтін боламыз. Сосын ең басты мәжіліс залының, ең басты залдың модернизациясы ұйымдастырылады және ішкі жөндеу жұмыстары әртістердің гримерлік бөлмелері тағы да басқа ішкі жұмыстар жүргізілетін болады. Мамыр мерекелеріне орай 150-ден астам онлайн іс-шара жоспарланған. Олардың 30-ға жуығы жеңістің 75 жылдығына арналады. Айта кетерлігі, биыл Ертіс променад жобасы жалғасады. Жоба жаздың 15 сенбісін қамтиды. Концерттерге тек жергілікті өнерпаздар қатысады. Алғашқы концертті коронавируспен күрескен азаматтарға арнаймыз, дейді мәдениеттегілер. Самал Қалиқызы, Ертіс Ақпарат, арнайы Ақсу қаласынан.